саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырыбымыз кәсіпорындағы ағымдық және оперативті жоспарлау. Жоспарда төрт сұрақ талқыланады. Кәсіпорын жоспары жоспарлық жұмыс өнімі ретінде мақсаттарды қалыптастыру және іске асыру бойынша жұмыстарды орындау көлемін, әдістерін, ретін, мерзімін және оларды қажетті құралдармен қамтамасыз ету қарастыратын алдын ала өңдеу шаралар жүйесін білдіреді. Бірақ мұнда осы мақсаттарға жетудің нақты техникалық тәсілдері реттелмейді. Сонымен қатар жоспар өндірістің дамуының қажетті қарқыны мен пропорцияларын қамтамасыз етуі қажет. Жоспарлауды ұйымдастыру және жоспарлардың орындалу барысы бақылау кәсіпорынның бөліміне жүктеледі. Жоспарлау оның міндеттері мен қызметтері. Енді олардың функцияларына тоқталатын болсақ, кәсіпорын үшін міндетті жоспар құрылымын өңдеу және оларды кәсіпорын басқару органдарына бекітуге беру, кәсіпорын басшыларымен бекітілген жоспарды құрастыру бойынша жұмыстарды ұйымдастыру, жоспарлау жұмысына қатысатын кәсіпорынның барлық бөлімдері мен қызметтеріне материалды және қажетті мәліметтерді дайындау, кәсіпорын қызметінің маңызды бағыттары бойынша техникалық-экономикалық болжамдарды құрастыру, кәсіпорынның құрылымдық және функционалды бөлімшелері үшін нормативтік жоспарлық құжаттарды өңдеу, кәсіпорынның барлық бөлімшелерінің жоспарын келісу, кәсіпорын және оның жекелеген құрылымдық және функционалдық бөлімдерінің жоспарларының орындалуын бақылау. Сонымен қатар, жоспар бірнеше сатыда өңдейді. Бірінші саты кәсіпорынның өңдеу өткен кезеңіндегі жұмысын талдау және осының негізінде озат тәжірибені қолданылмаған резервтерді жоспарлық жылда жоюды қажет ететін өндірістегі тар орындарды анықтау. Талдау нәтижесінде барлық қажетті нормалар мен нормативтердің мөлшерін белгілейді. Сондай-ақ талдау нәтижесінде өндіріс тиімділігін арттыру шараларының кешендерін анықтайды. Екінші сатыда өндіріс тиімділігін арттыру бойынша өңделген нормалар мен нормативтер және шаралар негізінде жоспарлаушы жылға бекітілген негізгі көрсеткіштер бойынша алдын ала мәліметтер негізінде жоспарлаушы жылға перспективтік тұрғыдан бекітілген көрсеткіштер негізінде жоспар жобасын құрастыру. Сонымен қатар жоспар жобасында натуралды және ақшалай түрдегі өнім өндірісі бойынша тек негізгі бөлімдер мен көрсеткіштер, жұмысшылар саны мен жалақы қорына деген қажеттілік, еңбек өнімділігінің пайда мен рентабельдіктің өсу қарқыны және мөлшері, құрылыс монтаж жұмыстарының көлемі, күрделі құрылыс тізімі анықталады. Барлық жоспарлық есептеулер түсініктеме жазбамен жалғасады. Үшінші сатыда жоғарыдағы ұйымдарда жоспар жобаларын қарастырғаннан кейін және цифраларын бекіткеннен соң басталады. Үшінші сатыда кәсіпорын өндірістік шаруашылық қызметінің кәсіпорын басшылығымен бекітілген кеңейтілген жоспары құрастырылады. Осы жоспар негізінде цехтарға жоспарлық тапсырмалар белгіленеді. Ағымдық жоспарлау. Бұл ең алдымен мақсаттарға жетуді жоспарлау. Жоспарлау өзіңіз білетіндей экономика бөлімін жоспарлау кезінде келгенше жоспардың міндеті бөлімдерінің құрылымдық бөлімшелерге жеткізеді және жоспардың орындалуын барысында бақылау жүргізеді. Ағымдық жоспарлаудың мақсаты кәсіпорынның уақыт ағымындағы сондай-ақ кәсіпорынның құрылымдық бөлімшелері бойынша үздіксіз ырғақты реттелген жұмыстың қамтамасыз ету. Негізі ағымдық жоспарлау дегеніміз қойылған мақсаттарға жету үшін өндірістің барлық элементтерінің тұтас әрекетін қамтамасыз ететін фирма қызметінің процесін дайындау және жүргізу тәжірибесі мен теориясының жиынтығы. Ағымдық жоспарлау кәсіпорынның әртүрлі қызмет түрлері бойынша жоспарлар жиынтығын көрсетеді. Ағымдық жоспарды дайындау бөлімшелерден басталу қажет және олардың алдарында тұрған міндеттер мен оларды шешу үшін қажетті ресурстардың болуы әрекеттер жоспарын дайындауды талап етеді. Соңында жоспар бөлімшелер үшін бюджет немесе смета түрінде жасалады.
Өздеріңіз білетіндей, ағымдық жоспарлау стратегиялық жоспардың іске асырудың негізі болып табылады. Нарықтық экономикада ағымдық жоспарлаудың негізгі ағымдық жылдағы өнімді өткізу болжамы болып табылады. Сонымен бірге стратегиялық жоспарға қарағанда ағымдық жоспардың нәтижесі өзгеше. Қысқа мерзімді жоспар түрінде ағымдық жоспарды құрастырушы бөлігі және тұтастық фирмаға және жекелеген бөлімшелерге бір жылға дейінгі мерзімді күнтізбелік жоспар түрінде жасалады. Өндірістік тактикалық жоспарлау бір жылға немесе одан да қысқа мерзімді қарастыратын болса, ол ағымдық жоспар негізінде құрылады. Және жоспарлы кезеңде фирманың алдында тұрған мәселелерді шешудің тактикасын жасайды. Өткізу болжамы бөлімшелердің барлық бюджеті құрылатын негізі болып табылады. Және кәсіпорынның ағымдық жоспарын дайындаудың кезектілігі келесі түрде қарастырылады. Ағымдық жоспардың ең кең тараған түрі жылдық жоспар болып табылады. Жылдық жоспар дегеніміз кәсіпорынның жоспарлау қызметінің аса формалданған түрі. Оны өңдеу мерзіміне, бөлімшелерге жеткізу тәртібіне, сондай-ақ құрылымы мен нақты көрсеткіштеріне қатысты белгілі бір қатаң тәртіптерге бағынады. Кәсіпорынның жылдық жоспары жоспарлаушы жыл басталғанға дейін жоспарлау экономика бөлімінде құрылады. Кәсіпорынның жылдық жоспары барлық көрсеткіштердің маусымдық бөлімінен құрылады. Жедел өндірістік жоспарлаудың мазмұны келесілерден көрінеді. Прогрессивті күнтізбелік жоспарлық нормативтерді өңдеу, өндіріс процесінде еңбек заттарының уақыт ағымындағы және кеңістігіндегі қолданыстың жоспар кестелерін өңдеу, өңделген жоспар кестелерді цехтарға, учаскелерге және жұмыс орындарына жеткізу, берілген жоспар кестелерін орындауды бақылау, цехтар, учаскелер, жұмыс орындарының жұмысын ағымдық үйлестіру және жедел өндірістік жоспарлау процесінде жоспарлаушы уақыт кезеңдерінің тапсырмалары өңделіп, барлық бөлімшелер назарына жеткізу. Жедел жоспарлау өзіміз жаңа айтып кеткендей бір күннен 10 жұмыс күні аралығын қамтиды. Көбінесе тәулік болып саналады. Жоспарлау үш негізгі элементтерден тұрады. Өндірістік қуаттың нақты жүктілігін көрсететін учаскелердің, цехтардың өндірістік бағдарламасы, осы бөлімшелердің жекелеген міндеттері, технологиялық тізбек бойынша өнімдер және оның жекелеген бөлімшелерінің қозғалыс жоспар күнтізбелігі. Жоспарлау кезеңдері және басқару деңгейлері бойынша ағымдық жоспарлауды жасау кезектілігі болады. Жедел өндірістік жоспарлаудың негізгі екі түрі бар: цех аралық және цех ішіндегі. Цех аралық жоспарлау мыналардан тұрады: жалпы кәсіпорынның көлемі, номенклатурасы, мерзімі бойынша өндірістік бағдарламаларын өңдеу. Цехтардың өндірістік бағдарламалары орындалуын жоспарлау, реттеу, бақылау және көмекші цехтар мен кәсіпорындардың басқа бөлімшелерімен байланысын үйлестіру. Цех ішіндегі жоспарлау келесілерден тұрады: учаскелер мен жекелеген жұмыс орындары үшін өндірістік бағдарламаларды және жоспар кестелерін өңдеу, бір айға немесе одан да қысқа уақыт мерзімінде жоспарлық тапсырмаларын құрастыру, орындалуын бақылау, осы жұмыстардың жұмысын үйлестіру және көмекші қызметкерлердің жеке өндірістік қамтамасыз ету жұмыстарын реттеу және диспетчерлеу және тапсырмаларды орындау барысында өндірісті реттеу болып табылады. Диспетчерлеу дегеніміз төмендегі процестерде жүзеге асырады: өндірістің жоспар кестелерінің орындалуын үздіксіз бақылау, кәсіпорынның байланысты бөлімшелерінің жұмысын үйлестіру, белгіленген жұмыс тәртібінде ауытқу салдарынан орын алатын зардаптарды жою.